Карантин мерзімі ұзартылды. Үкімет шектеу шараларын 2 тамызға дейін созды. Қауіпсіздік маңызды. Сақ болалық, сау болалық. Көппен көрген ұлы той. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен аңдатпа. Баяндама бетінде бәрі бақылауда. Іс жүзінде олай емес. Президент жиын өткізді. Үкімет пен әкімдердің жұмысын сынады. Әкім айығып қызметіне оралды. Облыстағы ахуалды оңалтарлық кешенді іс-шаралар қабылдады. Көрші елден көмек, Ресейден аймаққа 30 дәрігер 15 тонна гуманитарлық жүк келді. Әкім пәрмені. Өңірде дезинфекция жұмыстары қайта жанданып, дәрі-дәрмекпен қамту ісі бақылауға алынды. Көпті күрсе көл, кәсіпкерлер бастап, қарапайым халық қостап, медицина мекемелеріне жасанды тыныс алу аппараттарын әперіп жатыр. Жас отандықтар жарады. Коронавируспен күресіп жатқан ақ халаттыларға 100 литр қымыз шұбат үлестірді. Ақсулықтар тірлігі көпке үлгі. Ел болып індетпен арпалысып жатқан дәрігерлер мен сырқаттарға жан-жақты көмек көрсетіп жатыр. Мың тағзым. Адамзат өміріне ара түсіп, індетпен арпалысып жатқан ақ халаттыларға Алла разы болсын. Адамдар риза. Соғысып жатқанмен тең. Ковид тажал, септі ажал. Медицина қызметкерлерінің алды өлді. Аман дегендерінің дені вирус шықтырды. Майданда жараланғанмен парапар. Еңбектері ерлікке тең. Ел президенті аптада коронавирус пен пневмониядан қайтыс болған 42 медицина маманын марапаттады. Көз жұмған соң, қызметтік міндеттерін үлгілі атқарғаны, азаматтардың денсаулығын қорғаудағы қажырлы еңбектері еленгендер тізімінде Алматы облысының тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің басшысы Қайрат Баймұхамбетов те бар. Марқұм 2-ші дәрежелі барыс орденімен марапатталды. Алматы облысындағы нөмір 28-237 әскери бөлімінің дәрігері Бегалидин Алашпаев құрмет орденімен марапатталды. Елім дейтін ердің, ерім дейтін елі бар. Бұл ордендер енді оларға қажет емес. Ұрпақтарына мұра, ұрпақтарына басу. Босқа өлмегендерінің, өз қызметтеріне адал болғандарының айғағы. Жандары жәннәтті болғай. Жақсы сөз жарымырыс, жақсы сөйлеп, жақсылық шақырайықшы. Елде жағдай біртіндеп бері қарағандай. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Қазақстанда эпидемиологиялық ахуал жақсарып келе жатқандығын хабарлады. Өткен апталар мен салыстырғанда мұны ұйымның Европалық бюросының төтенше жағдайлар жөніндегі аймақтық директоры Дорит Ницсон мәлімдеді. Ол вирус жұқтырудың 1/3 соңғы аптада тіркелгендігіне қарамастан төмендеу байқала бастағандығын хабарлады. Аузына май, айтқаны келгей, не нәрсенің де шегі бар. Әйтсе де тоқмейілсуге масайрауға болмайды. Кеше мемлекет басшысы коронавирус бойынша ведомство аралық комиссияның отырысын өткізді. Үкіметті де, әкімдерді де бір тұқыртып алды. Негіз бар, елдің салы суға кетіп отыр. Коронавирус пен пневмонияны қоса есептегенде вирусты 301 мыңнан аса адам жұқтырыпты. Оның 71 мыңнан астамы COVID-19. 464-ті көз жұмды. 230 мыңнан аса адам пневмонияға шалдыққан, онда да ресми тіркелгені 3300-дің үстінде адам өліпті. Елдің салы суға кетіп отыр. Қайғы қасіреттен бас көтере алмай кетті. Жұмысты дұрыс ұйымдастырмаудың салдары, деді президент. Сын айту оңай десек те айтып келмеген апат еліміздегі мемлекеттік құрылымның пандемия кезінде жұмыс істей алмайтындығын көрсетіп отыр. Оған 6 ай өтсе де эпидемиологиялық жағдайы тұрақталмаған өңірлер мен күннен күнге саны өскен ковид жұқтырушылар дәлел. Тек соңғы 2 аптаның статистикасы жаға ұстатады. Бүгінде жағдай ауыр, 290 науқас ауруханада емделуде. Сондай-ақ жағдай аса ауыр, 40 азамат ауруханада жатыр. Салыстырмалы түрде айтар болсақ, 29 маусымда олардың саны тиісінше 197 және 24 болған еді. 2 аптаның ішінде
мұндай науқастардың саны 47 және 67 пайызға артып кетті. Президент пікірінше, үкімет басшылары мен әкімдер бос баяндама жасап, даңғаза шараларға қатысып, жылына екі рет демалып, масайраудың қақпанына түскен. Мұндай жұмыс тек жекелеген тұлғаның емес, Қазақстанның беделіне, инвестициялық ахуалына, туристік әлеуетіне кері әсер ететін анық. Бақылаудың жоқтығынан өлімді өз пайдасына асырып жүрген пысықтар көбейген. Өкінішке қарай, қазір өңірлерде тағы бір мәселе бар. Кейбір пысықтар пайда табу үшін адамгершілік және діни қағидаттарды аттап өтіп, халықты алдау мен бопсалаудан тайынбай отыр. Бұл мәйітханалар мен жерлеу қызметіндегі сорақылыққа қатысты. Соңғы екі аптада мәйітті тасымалдау және жерлеу үшін төленетін ақы қатты өсіп кетті. Мұны көпшіліктің қалтасы көтере бермейді. Әкімдерге бір күн ішінде жерлеуден жемтік іздегендерді жөнге келтіруді тапсырамын. Екі күннен кейін президент әкімшілігіне есеп бересіздер. Дәрігерлер коронавируспен күресіп жатса, ішкі істер министрлігі жемқорлықпен күресті жеңе алмай әлек. Медициналық құрал жабдық, маска, дәріні заңсыз сатудан дәрігерлер де қалысар емес. Екі аптада 348 заң бұзушылық тіркелсе, оның 138-і медқызметкер. Только за 4 дня в Акмолинской области, в Щучинско-Боровской курортной зоне и озере Зеленде было выявлено более 500 таких фактов. Активная работа также проводилась в городе Алматы, 548 фактов, Туркестанская 529, Алматинская 360 и Жамбульская 118. В других регионах активизации не наблюдалось. Полицейские наряды также ориентированы на профилактическую и разъяснительную работу с населением, в том числе с использованием громкоговорящих устройств, установленных на патрульных машинах и автотранспорте органов гражданской защиты. Өңірлер арасында ең нашар ахуал Алматы қаласында. Президенттің қатаң сынынан кейін Атырау облысындағы жағдай тұрақталып келеді. Алматы облысында соңғы екі аптада КВИ жұқтырушылардың саны 2%-ға өскен. Области зарегистрирован 3503 больных коронавирусом, из них 2450 выздоровели. Проходит лечение 1053. За последнюю неделю темп роста составил 2%. По пневмонии всего провизорное отделение госпитализировано 10597 пациента, из них выздоровели 8010, к сожалению, скончались 310. Продолжает лечение 3056. На сегодняшний день, по вашему поручению, везде проревизировано и увеличено количество инфекционных и провизорных коек в 3 раза, с 1200 до 4000. Басқа ауруларды да ұмытуға болмайды. Онкология созылмалы дерті бар және екіқабат әйелдердің мерзімдік аралуына көңіл бөлу керек. Әйтпесе соңғы 6 айда ана өлімі 2 есе өскен. Ауылдағы ағайын да шалғайда жатып көмектен құр қалмауы тиіс. Біз қалалардағы ахуалды тұрақтандырамыз деп ауыл тұрғындарын ұмытып кетпеуіміз керек. Халқымыздың жартысына жуығы ауылдық жерде тұрады. Бүгінде олар үшін диагностика және емдеу шаралары қолжетімді емес. Тіпті қарапайым дәрі-дәрмек жетпей жатыр. Ауыл аймақтарда медицина кадрларының тапшылығы және қажетті инфрақұрылымның жоқтығы жылағанға жұдырық болып отыр. Президент түсіндірме жұмыстарының мүлде қолға алынбағанын сынады. Соның кесірінен халық үрейден үйіне оттегі баллондарын сатып алып жатыр. Оның қауіптілігі айтпаса да түсінікті. Заңда маска киіп жүру керек деген сөз жоқ деп ережеге бағынғысы келмейтіндер де жетеді. Керек болса, оны да заң жүзінде бекітейік деді мемлекет басшысы. Президенттің қатаң сынынан көз ашпай жүрген үкімет пен әкімдердің эпидемиологиялық жағдайды реттеуге әлі де бір апта уақыты бар. Бұл соңғы жиын еместігі анық. Президент телерадио кешенінің көмегімен Азиза Ғазезқызы, Ренат Утиев. Үлкен кіші қуанып жатыр. Жетісулықтарды айтамын. Облыс әкімі Амандық Баталов айығып, апта басында қызметіне кірісті. Капитансыз кемеде қалғандай қамығып еді жұрт. Тәубә, көңілдері орнына түсті. Көп күтсе күткендей, Амандық Ғаббасұлы келе жұмыс жанданды. Жасыратыны жоқ, өзі ауырып көрді, дереу жергілікті бюджеттен қосымша 500 миллион теңге дәр-дәрмекке бөлді. Мұның сыртында тағы да 50 миллион теңгеге вирусқа қарсы препараттар сатып алуға тапсырма берді. Тегіс қауіп-қатер санатындағы сырқаттарға тегін таратылады.
Амандық Абасулы дүйсенбіде ауданғала кімдермен телефонмен байланысты, нақты жағдайға қанықты, эпидахуалды тікелей өз бақылауына алды. Инфекцияның таралуын тежеу шараларын күшейтті. Жедел жәрдем жұмысына көңіл аудартты. Дәрі-дәрмек ауруханалар жайын пысықтады. Дереу дезинфекция жұмыстарын қайта жаңғыртуға тапсырма берді. Еңбек ұжымдарында ПЦР-тест өткізуді талап етті. Сейсенбіде үкіметтік селекторлық жиынға қатысты. Премьер-министр Асқар Маминнің карантин шараларын 2 тамызға дейін созу туралы тапсырмаларын тыңдады. Қарамағындағыларға нақты нұсқау тапсырмалар берді. Артынша Амандық Баталып жетісу халқына үндеуде жасады. Мәтін төркіні сабырға шақыру, саралау. Ел жұртына нақты жағдайды жеткізді. Жергілікті жауапты тұлғалар жіберген қателіктерді ашық тізді. Ақпарынша оперативті штаб жұмысы тоқтап қалыпты. Инфекциялық провизорлық бөлімдердің жұмыс алгоритмі бұзылған. Коронавирусты емдеген, яки қызыл аймақта болған дәрігерлер жұмыстан соң қоғамдық көлікпен еркін жүрген. Жергілікті әкімдердің денсаулық сақтау басқармасы басшыларының ол қылығы. Осының барлығы індеттің тез тарауына себеп болған. Талдықорған мен Текелде коронавирус өсімі 11-12%. Сондықтан әкім аудан қала әкімдіктеріне жеке-жеке тапсырма бөліпті, кемшіліктерді түзеуге пәрмен беріпті. Қысқа мерзім ішінде халық үшін ПЦР талдау жасайтын тағы бірнеше қосымша зертханалар ашу жүктелді. Осы жұмыстардың барлығын тез арада бастауды, оның нәтижелері туралы жедел штабты күнделікті хабардар етіп отыруды тапсырдым. Ондай шараларды қабылдауға қажетті барлық мәселелер шешілген, облыстық бюджет қайта қаралып, барлық қажетсіз бағдарламалар қысқартылып, мұқтаж адамдарға медициналық көмек көрсетуге және медицина мамандарын қолдауға қажетті көлемде қаржы бөлінді. Жалпы коронавируспен күрес шараларының өзіне ғана жергілікті бюджеттен 5 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінді. Осы ретте қазіргі ауыр кезеңде сырқаттарға медицина мамандарды қайтарымсыз шын пейілмен азық түлік, дәрі-дәрмек, құрал-жабдық және басқа да қажеттіліктер әкеліп беріп, қолдау көрсеткен барша жандарға шын жүректен алғысымды айтамын. Рахмет сіздерге. Құрметті жерлестер, карантин талаптарын қатаң сақтап, өз денсаулықтарыңыз бен жақындарыңыздың денсаулығына жауапты қараңыздар. Қазіргі кезде көп нәрсе өзіміздің саналы әрекетімізге байланысты. Өздеріңізге, жақындарыңызға жанашыр болыңыздар. Құрметпен, Алматы облысының әкімі Амандық Баталов. Елде емдеу ісі ілгерлейме деген үміт оты маздай қалды. Аптада Алматы облысына ресейлік дәрігерлер десанты келді. Көмекке 30 маман. Бір тобы жағдай тұрақталғанша осында қалады. Әдегеннен Алматы маңындағы раудандарды аралады, емдом дұрыс бұрыстығын саралады. Әріптестеріне кеңес берді. Ұзын құлақтан тараған ақпар WhatsApp топтарда жүр. Жетісулық дәрігерлердің біршама қателерін нұсқапты мыс. Олай болуы да ғажап емес. Ресейде індет ертерек басталды. Ертерек тәжірибе жинақтады. Ертерек вирустың бетін қайырды. Мәскеулік дәрігерлер бүгін Алакөл ауданында да болды. Туристер үшін қалаулы аймақтағы қауіпсіздікпен танысты. Корона індетпен пневмониямен күресу жолдарын көрді. Консультативтік және практикалық қолдау көрсетті. Ұтымды әдіс-тәсілдерімен бөлісті. Түсіру тобы жолда. Бұл сюжетті ертеңгі жаңалықтарда көрсететін боламыз. Аз уақыттың ішінде індетті құрықтап үлгерген ресейлік дәрігерлер өңірге сапарын Қарасай ауданынан бастады. Облыстағы негізгі инфекция ошағының бірі осы елді мекен. Бүгінге 300 адам вирус жұқтырып, провизорлық бөлімде ем қабылдауда. Көмекке жеткен аққалаттылар көліктен түсе сала кідірместен науқастар жатқан қауіпті аймаққа кіріп кетті. Әрбірінің жағдайымен танысып, емделу алгоритмін көрді. Бірінші кезекте науқастармен тиімді жұмыс істеудегі тәжірибемізді бөліскіміз келеді. Амбулаториялық және госпитальдік деңгейде емдейміз. Ресейде біз бұл кезеңден өттік. Сондықтан аз кем білгеніміз, тәжірибеміз бар. Жансақтау тыныс алу жүйесін тұрақтандыру бойынша нәтижелі білік дағдыларға қажеттілік артады мұндай жағдайда. Рас, медицинада көрші елдің көрген білгені көп ақ. Білім білігін бөлісуге келгендерде мұны бірден аңғартты. Ауданның бас дәрігерімен жауаптыларға ковидпен күрестегі негізгі алгоритмді қайта пысықтауға ұсыныс айтты. Делегация тобы Іле орталық ауруханасына да барып қызмет сапасын көрді. Қауіпті кеселді ауыздықтауға жұмылдырылған 130-дан аса отандық әріптестермен аз кем сұхбаттасты. Жағдайларын сұрап білді. Осы уақытқа дейін бізде 206 науқас тіркелді. 100-нің жағдайы жақсарған, 30-ы әлі үй бақылауында. 75-і жаңағы симптоммен
131-і жаңа симптомсыз болды. Рекомендациями и қорыта айтқанда біздің бүгін көзіміз жеткені Қазақстан коронавирусты емдеуде біраз кеш қимылдап жатыр. Мысалы, Ресейде дәл қазіргі таңда емдеудің 7-8 сатысы жүріп жатса, сіздерде 4-5 сатысы. Емдеу тәсілінде айтарлықтай айырмашылықтар бар. Бүгін біз барлығын көріп, тексеріп, әріптестерімізге денсаулық сақтау министрлігіне ұсыныстарымызды айттық. Әрине, індет бірден қайта қоймайды. Оған уақыт қажет. Ең бастысы, күресте жүрген медперсоналдардың қауіпсіздігі басты назарда болу керек. Білім-білігін бөлісуге келген шетелдік әріптестер аптада еңбекші қазақ Талдықорған қалаларында да болды. Коронавируспен пневмониямен күресіп жатқан отандық дәрігерлерге консультация берді, практикалық тәжірибелерімен бөлісті. Хотелось бы отметить, что при посещении всех клиник в Казахстане, в Алмате... Бүгінгі біз көрген аурухана әлеуеті дәрігерлер біліктілігіне жоғары баға берер едім. Індетпен күрестің шаралары дұрыс жолға қойылған. Емде бойынша жетіспеушіліктерді біз айттық. Мәскеуде өзіміз қолданып жатқан арнайы алгоритммен бөлістік. Індеттің таралуын шектеуде бұл сапардың берері мол. Алдағы уақытта шетелдік мамандар жергілікті дәрігерлермен тәжірибе алмасып, иық тіресе жұмыс істейді. Тиісті келісімге өткен айда екі елдің үкімет басшыларының арасында қол қойылған еді. Ресейлік дәрігерлер бүгін айдынды өлкеде жүр. Олардың бір тобы өңірдегі ахуал тұрақталғанша өз көмектерін көрсетеді. Камшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, арнайы апта үшін. Ресейліктердің көмегі бұлған емес. Аптада Талдықорғанға 15 тоннаға жуық гуманитарлық керуен келді. Медициналық қорғаныш құралдары аймақтағы емдеу мекемелеріне үлестіріледі. Жолай қолды болып кетпеуін сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі мен арнайы құрылған мониторингтік топ бақылайтын болады. Ресейден келген медициналық құралдар облыстық денсаулық сақтау басқармасының арнайы қоймасына келінді. Қорап-қорап қорғаныш заттары қаражатқа сатылып алынған жоқ. Елдің елге, халықтың халыққа көмегі. Сырттан келген сәлемдеме көрші елден жетті. 15 тонна 273 қорабы облыстық ауруханаға берілді. Оның 51 қорабы қорғаныш халаттары болса, 60 қорабына екі түрлі медициналық бетперде салынған. Медициналық қолғап пен арнайы көзілдірік те бар. Біз тиісті жаңағы өшірілмейтін печатты әзірледік. Ол жерде печатта тегін деген жаңағы жазуы бар. Яғни гуманитарлық деген бұл дәрі-дәрмектер, жаңағы көмектесуші препараттар сатылуға тиім салынған. Болашақта барлық бұның жаңағы аудандарға, ауылдарға жеткізілуін облысымыздың денсаулық сақтау басқармасы қадағалап, тиісті өз жұмысына қарай жалғастыратын болады. Ресей елінен жіберілген гуманитарлық көмектің үлестірілуін арнайы топ бақылайды. Яғни дәрігерлер үшін ауадай қажет тауарлардың жол жөнекей қолды боп кетпеуіне сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің мамандары бас көз болады. Жүкті өткізу, қабылдап алу, есеп құжаттары сәйкестендіріліп, тексеріліп отырады. Ең алғашқысы бізде сәуір айынан бастап келіп бастаған, оның барлығын денсаулық сақтау басқармасы өздері тиісті деңгейде басшылары тарапынан аудандарға бөліп жеткізіп отырған. Өздеріңіз білесіздер, алдыңғы аптада да біз осындай гуманитарлық көмек келді. Оны да тиісті деңгейде аудандарға, мекемелерге, орталық ауруханаларға бөліп берілетін болады. Ал Медсервис Плюс серіктесіне тиесілі мына қоймадағы дәрі-дәрмектер бүгінен бастап жан жаққа жөнелтіледі. Қоймадағы қор аудан қаладағы емдеу мекемелеріне тегін беріледі. Яғни бұл антибиотиктер әр медициналық мекеменің сұранысына сай бөлінеді. Бүгінен бастап біз мына қала, областной больница, многопрофильный городской больница және кардиология бөлімдерін қамтамасыз етеміз. Пандемиктен бастап уже қашықтықтағы райондар кетеді. Бірінші очередьте біз қазір Панфилов ауданын қамтамасыз етеміз. Ең көп товар келіп тұрған қазір Панфилов ауданына. Халқы жағынан көп, өздерінің несі бойынша, әркімнің өзінің договоры бойынша больницалардың, мемлекеттік мекемелерінің, ауруханалардың өзінің договоры бар, СК фармациясымен. Сол бойынша олардың келіп жатқан товары. Ал бұл вообще гуманитарлық неге көмекке қатысы жоқ. Бұлардың әр мекеменің өзінің несінің договоры бойынша, графигі бойынша келінген товарлар. Қазір күллі ел індетпен күресте. Қысылтаяң шақта сырттан келетін көмек мүдделес елдердің ілтипатын сездірсе керек. Гуманитарлық көмектің тағы бір партиясы келесі аптада келуі тиіс. Елдана Серікбайқызы, Мади Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Дәрі жоқ дейміз. Қайда дерлеріңіз бар ма? Аш көздердің қолында. Елбасына күн туған шақта байып қалуды күйттегендер шығып жатыр. Аптада Алматы облысында 6 миллион теңгеге парацетамол сатпақ болған біреу ұсталыпты. Біреу.
азамат деуге ауыз бармайды. Тәркіленген 20 мың пластина облыстық денсаулық сақтау басқармасына тапсырылыпты. Емдеу мекемелеріне үлестіріледі. Осыған байланысты облыс әкімі Амандық Баталып аймақта дәрі-дәрмекпен қамту үрдісін, дәріханалар желісін қатаң бақылауға алуды тапсырды. Медсервис плюс жауапкерлік шектеулі серіктестігінің дәріханалық қоймасы түсауа бір топ дәрі-дәрмек қоры жеткізілді. Дәл қазіргі жағдайға халық сұранысы зор аспирин, парастамол, сумамет тағы басқалары. Тауар алдымен ауруханалар мен емханаларға үлестіріледі. Аса мұқтар санаттағылар кезексіз ала алады. По поручению акима области. Кеже облыс әкімінің тапсырмасымен жергілікті бюджеттен қосымша 500 миллион теңге бөлінді. Бұл аудан қалалардағы дәрі қажеттіліктерін толықтай қамтамасыз етуге бағытталып отыр. Міне бүгін дәрілердің алғашқы легі келді. Бұдан бөлек жақын күндері қауіпті ошақта жүрген азаматтар мен қызметкерлерге вирусқа қарсы дәрі-дәрмек сатып алынады. Қоймадағы қор Талдықорған мен алыс жақын аудандардағы 130 дәріхананы қамтымақ. Медициналық препараттар әр жұма сайын үздіксіз түсіп отырады. Тиісінше бағасы да шекті нормада. Мәселен, бүгіннен бастап медициналық бетперде бағасы 85 теңге, бұған дейін 115 теңгеден саудаланып келді. Бағасын бізде бұйрық бар ғой, предельный цена шектеулі баға, сол министрстваның приказы бар, сондықтан сол дан асу деген ол заң бұзушылық. Бізден алған дәріні олардың да не жаңағы шектеулі бағасы бар. Содан олар аса алмайды. Өңірде дәрі тапшылығы біртіндеп шешіліп келеді. Келер апта қоймаларға тағы қорғаныш құралдары мен қажетті медициналық жабдықтар жеткізілмек. Ал бұдан бөлек өңірге Біріккен Араб Әмірлігі, Түркия, Қытай елдері гуманитарлық көмектерін тікелей жөнелтіп отыр. 800-ге жуық бір реттік арнайы костюм, 15 мың дана қолғап, санитайзер, термометрлер қойма сөрелерінде. Медициналық тауарлардың жолай қолды болып кетпей тиісті мекемелерге жеткізілуін облыстық мониторинг тобы қадағалайды. Дәрі-дәрмек бәрі келді. Оны біз әрқашаннан осы мониторинг группа мен бірге мониторинг етеміз, тексеріп отырамыз. Бағасы қымбат сатып атқан нәрсе белгілі болса бізге, біз оларға әкімшілік шара қолданамыз. Үш аудан оңтүстік өңірінде және Талдықорған қаласында біз 11 шілден бастап тексеріп жүргізіп отырамыз. Ал еңбекші қазақта жағдай керісінше, кіргенін ақ дәріхана сөрелерінің босап қалғаны байқалады. Дәл қазіргі шақта халық сабылып іздеп жүрген метрит, аскорбин қышқылы, аспирин, парацетамол табылмады. Жауаптылар мұны қоймадағы жетіспеушілікпен түсіндірді. Сұраныс жасадық, жеткізушілерде болмай жатыр деді. Каждый день. Күн сайын аудандағы дәріханаларды аралап шығамыз. Бағаны негізсіз өсірген, қымбаттатқан деректер келмеді. Бірақ өздеріңіз көргендей, тапшылық бар. Вирусқа қарсы препараттар әлі келмей жатыр. Тапшылық көрінісі Жамбыл ауданында да сезіледі. Жоғарыда айтқан вирусқа қарсы препараттар мұнда да жоқ. Дәріхана басшылығының айтуынша алдағы демалыс күндері сатылымда болады. Жалпы өңірдегі жағдайды тұрақтандыру мақсатында облыстық әкімдік пен тауарлар мен қызметтер сапасын бақылау департаменті және кәсіпкерлер палатасы өзара меморандум жасасқан. Ал еліміздің денсаулық сақтау министрі ақпарынша республика аймақтарына ыстық түсіретін және антибактериалды препараттардың айлық қоры жөнелтілді. Жалпы құны 2 миллиард теңгелік, халықтың сұранысы жоғары 21 түрлі дәрі-дәрмек алдағы аптада толық үлестірілмекші. Кәмшат Мұхамеджан, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы, арнайы апта үшін. Амандық Баталыптың жұмысқа шыққанын тағы да бір үрдіс байқатты. Облыс аумағында дезинфекция жұмыстары қайта жанданды. Тоқтап қалғанына ел куә. Әкім қайта талап етіп жатыр. Корона індеттің алдын алудың бір кепілі қауіпсіздік шараларын нығайту. Соңғы кезде тау етегіндегі қала текеліге келіп тынығушылар қатары артып отыр. Ішкі туризмнің күрт дамуы бір жағынан қуантса, екінші жағынан сақ болуды меңзейді. Санитарлық бекеттің қойылуымен қатар моноғалада дезинфекция шаралары да күшейтілді. Бұл өз кезегінде індеттің таралуын тежеу кепілі. Күн сайын 100 көше 48 балалар алаңы, саябақтар санитарлық тазалықтан өткізіліп жатыр. Бұл жұмыстарға 2 техника, 15 маман тартылған. Текеліге қарасты елді мекендерде күн сайын залалсыздандырылады. Күнделікті санитарлық дезинфекция аумағы 16 мың шаршы метр. Балалар алаңында каждый день беседкалар болсын, мусорный урналар бар, және де подъездерге кіретіндердегі тұтқалардың барлығы обработка жасалынады. Обработкаға гипохлорид натрий қосылады.
Олна, кішкентай балалардың қолына ұсталатын болғандықтан, ол адамға ондай қатты зияндығы жоқ. Базарлар бар, магазиндер бар, арбаттар болғандықтан, осы сондай жерлерді көп жасауға тырысамыз, өйткені адам көп шоғырланатын жерлерді. Талдықорғанда да санитарлық тазалық жұмыстары қолға алынды. Таңғы 8-ден бастап, көшелер залалсыздандырыла бастады. Кейін кезең-кезеңімен қоғамдық орындар мен көп қабатты үйлердің ауласына санитарлық тазалау жүргізіледі. Оған 9 арнайы техника мен 30 адам жұмылдырылған. Қазіргі таңда Талдықорған қаласы бойынша бізде Восточный микрорайон, Қаратал, шағын аудандары. Қазір облыс больница жаққа қарай кетеді. Қабанбай көшесіне жоғары қарай күнделікті күнде екі рет жуылады көшелер. Обработка жасалып отқан дворлар, детские площадки, спортивные площадки. Айта кетейік, Талдықорғанда дезинфекция жұмыстары күн сайын жүргізілуде. Санитарлық тазалық шараларымен қаладағы 753 тұрғын үй мен 248 ауланы тегіс қамту жоспарланып отыр. Амина Құдайберген, Мәди Байбосынов, Жетісу арнасы. Ауыр жол атанды сынайды, ауыр іс адамды сынайды деген бар. Корона індетпен күрес ел азаматтарында сынап жатыр. Елдің елдігі, береке бірлігі, менмін дегендердің мені таразыланар шақ. Мәселен, елдегі ер азаматтар ойланып жүргенде, ақын қыз Айнұр Тұрсынбаева барып, Түркиядан 20 жасанды тыныс алу аппаратын сатып әкелді. Артынша ел жұрттан ақша жинап, санын 70-ке жеткізді. Бізде байлар көп, өкінішке орай аса пайдасы жоқ. Неге дейсіз бе? Айнұрлар Түркияға барғанда өзбектер мен қырғыздар бір күнде 801 мың аппарат сатып алып жатыпты. Қазақстаннан барғандар елшілік көмегімен алғашқы 100-ін рәсімдепті. Ойланарлық жайт. Қазірге көрсетпегіміз жетісулықтар тірлігі. Кәсіпкерлер бастап, көпшілік қостап, аймақта қайырымдылық акциялар жүріп жатыр. Мәдина Берік қызы топтады. Көп күрсе көл. Талдықорған көпсалалы ауруханасы мен облыстық ауруханасына 10 тыныс алу аппараты берілді. Құны 5 миллион теңге болатын құрылғыларды сатып алуға жетісулық тұрғындар, қаладағы кәсіпкерлер, мектеп басшылары, мемлекеттік балабақша меңгерушілері ұйытқы болған. Дәурен Тәліпов бастаған жомарт жандар өзге де азаматтарды қайырымдылық жасауға шақырды. Сын сағатта мүмкіндігінше елге қол ұшын созуға үндеді. Айта кетсе, келер апта оларды мұрындық болуымен тағы 4000 дана медициналық бетперде, 100-ге жуық тыныс алу құрылғысы сатып алынады. Енді бір 10 шақты күннің ішінде бір 50-60 аппарат тағы да келу керек осы Талдықорған қаласына. Бұл енді аппараттар келгеннен кейін осы Талдықорған қаласының жанындағы аудандарға оны енді біздің штабта бөліп, соны таратамыз. Акциямыз 10 күні басталды. Осы бір аптаның ішінде біз 10 миллионға жуық ақша жиналды. Пневмония мен COVID-19 вирусымен науқастанғандарға Талдықорғандағы орталық дәріхана басшылығы да қолдау танытты. Олар облыстық тері аурулары ауруханасына оттегі концентратын сыйға тартты. Қазір 80 орынға шақталған провизорлық стационарда 70-ке жуық адам емделіп жатыр. Олар қазір осы демалуды жеңілдететін аппаратпен дәр-дәрмекке мұқтаж. Сондықтан осы жұмға тыныс алуға көмектесетін аппараттан бөлек ем қабылдағандарға қажетті дәр-дәрмек әкеп берді. Ұйымдастырушылар ұжым дәрігерлеріне мүмкіндігінше әлі де көмектесетін жеткізді. Айта кетсе, келер апта олардың мұрындық болуымен тағы 4000 дана медициналық бетперде, 100-ге жуық тыныс алу құрылғысы сатып алынады. Басымызға қиындық түсіп атқан кезде көмек көрсетуіміз керек бір-бірімізге. Сондықтан да біз өзіміздің ұжымның атына кислородный концентратор әкелдік, 5 пульс оксиметр әкелдік. Дәрілеріміз бар, бірнеше 10 шақты түрлі. Соның бәрін осы ұжымға беруге шешім қабылдадық. Бәріміз жүкті жұмыла көтерейік, бір-бірімізге көмектесейік. Сондай облыс орталығындағы жекеменшік балабақшалары да күш біріктірді. 40-тан аса мекемеден құрылған Қазақстандық үздіксіз білім беру қауымдастығы елдегі жағдайға бейжайлық танытпай, аты жаман аурумен күресіп жатқан жерлестеріне қолдау білдірді. Қаражат жинап 600 мың теңгеге оттегі концентратын сатып алды. Облыстық ауруханаға құрылғыны сыйға тартып, науқастарға ем болуын тіледі. Енді 2-3 күнде тез арада осы аппарат күніне бір адамға көмектессе де, несі пайдасы тисін деп Алматыдан тез арада әкеп отырмыз. Сертификатталған осы реаниматологтардың айтқан аппараттарын іздеп тауып, соны алып келіп отырмыз. Енді қалған қаражатты біз енді осы бізде инфекционный да провизорлық бар, детский да бар.
сожаққа енді көп врачтар өздеріңіз естіңіздер ауырып жатыр. Сол кісілерге енді қазір ет керек, қымыз керек деп жатыр. Қалған қаражатты енді біз су алдық мені біздің врачтарға. Енді қалған қаражатқа шама келсе қой етінен алып, қымыз алып, соны осы екі күнде апарып беруіміз керек. Бұл құрылғы науқастардың тыныс алуын жеңілдетеді, аурудың асқынуына жол бермейді. Мамандардың айтуынша, бір аппарат үш адамға көмектеседі. Күніне 1,5 тоннаға дейін біз кислород алып жатырмыз, 45 баллонға дейін. Осы арқылы демі жетпеген кезде ауруларға оттегінің құрамын қандағы көбейтуге жеңіл өту үшін осы концентраттардың керегі өте керек болып тұр. Сондықтан осына келіп беріп жатқан сіздерге таубадан басқа айтарым жоқ. Рахмет. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Жетісулық кәсіпкерлер қазір осы оттек аппаратымен барлық ауруханаларды қамтуды көздеп отыр. Сол үшін қол ашық жомарт жандарды осы игі бастамаға тартуда. Медициналық құралдардан тапшылық болмаса, дәрігерлер әлі де талай жанды емдеп шығаратынына сенімді. Жалпы облыстық ауруханада бүгінгі күнге дейін 800-ден аса науқас қауіпті індеттен құлантаза айыққан. Мадина Берікқызы, Ержан Дүйсен, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы, арнайы апта үшін. Үйірілген саралтындай сарғымыз, ауруға ем, сауға қуат дәріғіміз. Елімнің баяғыдан сүйген асы шығаршы тағы нең бар кәріғіміз деп, Жамбыл бабамыз тамсана жырлаған қымызға сұраныс артып тұр. Әсіресе саумалға, іздесең таппайсың. Шипалы, кезеңінде Шоқан Уәлиханов, Сұлтан Махмұт Торайғырып, Әлихан Бөкейханов, Қаныш Сәтбаев сынды айтулы тұлғалардың өкпе дертіне шалдыққанда қысырақ байлатып, қымыз ішіп, қой етін жеп, сауыққаны тарихтан белгілі. Қуантарлығы ел ішінде жаңа қозғалыс бастау алды. Қайырымды жандар дәрігерлерге, сырқаттанғандарға қымызбен қарайласып жатыр. Бие сауып, саумалын жылыдай ауруханаға өз еркімен апарып жатқандарда бар көрінеді. Жас Отан жастар қанаты өкілдері де жарады. Аптада үй көрмей, корона індетпен күресіп жатқан дәрігерлерге 100 литр қымызбен шуат таратты. Белсенді жастардың игі бастамасына ақ халаттылар қуанып жатыр. Күні түні адам өмірін құтқару үшін жанын салып, вируспен күресуде табандылық танытып жүрген ақ халаттылардың еңбегі өлшеусіз. Осындай қиын кезеңде оларға қолдау білдіріп, рухани демеу көрсету маңызды. Осыған орай облыстық Жас Отан жастар қанаты өкілдері облыстық аурухана дәрігерлеріне қымыз шұбат таратты. 100 литр ұлттық өнімді еріктілер емхана есігіне дейін жеткізіп берді. Осылайша олар адам өміріне араша түскен сырқатын жазып, еміне дауа болған дарға алғыстарын білдірді. Волонтерские движенияларға мың алғыс білдіреміз. Мынау қиын кезде именно врачтарға, медсестраларға, санитарларға өте қиын жағдайда ол үлкен поддержка болып отыр. Қазір уақытта 197 провизорлық отделенияда науқастар жатыр. Инфекцияда қазір бізде 97 адам науқастар жатыр. Жалпы сотрудниктер бізде 343 мына жақта задействованная смена, а сменаға келетін 150 адам. Игі іс әлі де жалғасады. Нұротандықтар аптаның әр бейсенбісінде медицина қызметкерлеріне қымыз шұбат таратып, дәстүрге айналдырмақ. Ұйымдастырушылар тарапынан дәрігерлерге қолдау бұл ғана емес. Сонымен қоса олар қызметте жүріп, сырқаттанған дәрігерлерді де елеусіз қалдырмады. Күн сайын үй жайында емделіп жатқан мамандарға азық-түлік, жеміс-жидек толы себеттерді де таратып жүр. Біз 20 дәрігерді үй жайында емделіп жатқан барып, қал жағдайларын біліп, жеміс-жидек себеттерін табыстадық. Жоспарда бұл індетпен күресіп жатқан дәрігерлерге қолдау үшін тағы да дәл осындай акциялар жалғастыратын боламыз. Қалада дәрі-дәрмектің тапшылығына байланысты дәріханаларда ұзын сонар кезек қалыптасқан. Осыған байланысты Жас Отан жастар қанаты препараттарды жедел тауып беру тобын құрды. Ол еріктілерден құралған. Жедел желіге хабарласу арқылы талдықорғандықтар қажетті дәрілерін аз уақытта іздеп таба алады. Қажет болған жағдайда тапсырысты өтініш берушінің есебінен үйіне жеткізіп беру жайы да қарастырылыпты. Амина Құдайберген, Мади Байбосынов, Жетісу арнасы, Талдықорған.
Ақжүрек ақсулықтардан айналдым. Қалталылары бастады, қарапайымдары қостады. Індетпен күресіп жатқан дәрігерлерге жан-жақты қолдау көрсетіп жатыр. Алматы мен Астанадағылары елге дәрі-дәрмек жіберуде. Ал ауыл аймақтағылар медицина қызметкерлеріне сырқаттанып жатқандарға азық-түлікпен көмектесуде. Қымыз шұбатпен де қарайласып жатыр. Акцияларында жақсылық жасап жарысайық деп әдемі атапты. Үн қосыңыздар. Елугелден қап-қап он, күріш, шайымен сұйық май, кеспетіпті қой еті, гигиеналық заттар тағы бар. Барлығы ақсулық азаматтардың қаржысына сатып алынды. Сегіз ауылдық округ ұйымдасып, медицина қызметкерлеріне қолдау танытып жатыр. Жомарт жандар игі бастамаға 600 мың теңгеден аса қаражат жұмсапты. Үйімізге бармаймыз, күн ара жұмыс істеп жатырмыз. Енді ауыл азаматтары көмектерін алып кеп жатыр. Шуақ тамағымыз, ыстық тамағымыз, сонан кейін қымыздарын беріп жатыр, ет, он бәрін алып кеп беріп жатыр. Енді ауыл азаматтарына да рахмет. Жансүгіров кентіндегі Есмұрат Сейхімов мектебі. Қазір орталық аурухананың 64 дәрігері бір жарым айдан бері осында тұрып жатыр. Тәулікке қарамай індетті ауыздықтауға күш салған олар бүгінге дейін 20-ға жуық науқасты дертінен айықтырды. Олардың да қалауы бір: тезірек қауіп сейіліп, отбасымен аман қауышу. Жалпы Ақсу ауданында қазіргі күні COVID-19 жұқтырғандар саны 150-ден асады. Біздің ауруханамызда провизорный отделение дейді. Ол 50 төсек бар. Инфекционный госпиталь 10 төсек бар. Оның арасында жедел жәрдем көрсететін 2 төсегіміз бар. Қазір енді былай айтқанда заполняем загруженность ол 70% болып тұр қазір бізде. Жұмыла көтерген жүк жеңілдеген. Қайырымдылық жасауда ауыл аудан азаматтары ғана емес, қаладағы кәсіпкерлер де қалыс қалып жатқан жоқ. Мүмкіндігінше дәрі дәрмек қажетті препараттарын сатып алып берді. Бәрі жиналып мына дәрі дәрмекті сол жақтан, Алматыдан, Россиядан сол жерде отырып сатып алып, біздің мына ауданымызға жіберіліп жатыр. Осы бір жетінің маңы болды. Где-то бір жетінің ішінде бірталай дәрілер әкеп міне больницаға, поликлиникаға өткізіп, және қосымша үйінде жатқандарға, сол жағдайы жоқтарға, және көп балалы аналарға, және аз қамтылғандарға біз үлестіріп беріп отыр жаңағы рецепт бойынша. Медицина қызметкерлеріне қолдау көрсету Қапал ауылы мен Матай кентінде де жалғасын тауып отыр. Ауылдық аурухана қызметкерлеріне шипалы сусын, қымыздан бастап азық-түлік тегін таратылып келеді. Рахат Рахымжанов, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Бүгінше осы назарларыңызға рахмет. Алдағы аптада тек жақсы жаңалықтар ғана жеткізуге жазсын. Жексенбіде жүздескенше.